жауапты болып екі жақтап баланы жақсы тұрмыспен қамтуға сол баланың өзі қол байлау. Парадокс емес пе? Армысыздар, сіздермен Әсел Акбарова, біздің үйге қош келдіңіздер. Телевизордың алдында жақсы әдемі сөйлеп үйреніп алған кісілеріміз да негізі. 2012 жылы көшіп келдік осында. Содан кейін барып тұрдық. Қазір кезегі 15 мыңға жауап тұр. Көтерген сәттен бастап тіркеу керек шығар. Бұл ортақ мәселе. Бәрімізге ортақ мәселе. Егер сіздің тарапыңыздан сондай өтініш келіп түспесе, біз не себепті ол кісіге барып айтуымыз керек? Өте дұрыс емес ой пікір айтып отырсыз көпшіліктің алдында. Қазір ақша бермесек, ертең балама дұрыс қарамай қояды. Бүгінгі біздің бас тақырыбымыз әрине балабақша мәселесі. Алғашқы қонақтардың үйіндегі атаулы проблемасымен танысайық. Ерлан, қанша балаңыз бар? 4 бала отбасымыз, көп бала отбасы. Үлкен бала 12-де, қызым жалғыз, одан кейін 3 ұл бар. Одан кейінгі 10 жаста, екеуі бір мектепте оқиды. Сосын үштен астам екі ұлымыз. Сосын бір жарым жаста тағы да бір ұлымыз бар. Қазір барылмай отырған осы 3 жастан асқан ұлымыз. Кезекке тұрған бетіңіз? Кезекке тұрғанбыз, бірақ осы 2012 жылы көшіп келдік осында. Содан кейін барып тұрдық. Сол қазір кезегі 15 мыңға жауап тұр. Қазір 3-те баламыз. Иә. Сонда қай жасында балабақшаға қол жеткізеді деп ойлайсыз? Соны білмеймін, менде қорқыныш өзім. Мектепте музыка пәнінен сабақ беремін бастауыш сыныптарға. Соны білемін, балабақшадан келген баланың немесе балабақшаға бармаған баланың айырмашылығы. Менде қазір енді қандай айырмашылығы бар сонда? Олар дайын келеді, әріп үйренеді, адаммен сөйлесу жақсы болады, өз ойын жеткізуі. Сол енді қорқыныш. Ашық болады. Иә, қорқыныш. Осы балам садикке бармай, мектепке бара ма, садик балабақшаны көрмей кете ме деген қорқыныш бар. Ал өзіңіз мұғалім деп айтып кеттіңіз. Осы статусыңыз қандай да бір жеңілдіктер бере ме сізге? Сол негізгі жеңілдіктер береді деп естідім. Пайдаландыңыз ба сол жеңілдікті? Кезекке тұрдық. Сосын мектеп директорына арыз бердім. Бірақ одан ешқандай не көрмедім. Жауап болған жоқ. Ақжарқын, сіз үйде отырсыз. Иә. Жіпсіз байланып. Енді өз басымыздан өткен нәрсе ол, шаршап жүрсіз бе? Әлде сізге жәрдем бар ма сырт жақтан? Жоқ. Ата енеңіз, өзіңіздің әке шешеңіз, бір сіңлілеріңіз мүмкін? Жоқ, өзіміз ғана. Мен енді былтырдан ғана осы 4-ші баланы былтыр дүниеге әкелгенмін, сонымен отырмын. Оған дейін жұмыс істедім. Істедіңіз ғой? Иә. Сол осы бір жарым жыл болды қазір үйде. Сіз жұмыс істегеніңізде балаларыңыз балабақшада болды ма? Жоқ. Кім қарады оларға? Өздері бір біріне қарады. Өздерімен өздері үйде жалғыз қалдырып кететінсіз? Иә, сол осы қызыма және 10 жастағы ұлым сол қарап отырады. Балалар бір біріне қарап өседі дейді. Жалпы мамандығыңыз қандай? Менде мамандығым музыкант. Мұғалімсіздер. Екі мемлекеттік қызметкер балабақшаға қол жеткізе алмай отыр. Сарапшыларымыз бар ортамызда. Сұрақ өздеріңізге, неліктен және қандай жалпы жеңілдіктер бар? Педагог ретінде енді олар мемлекеттік қызметке жатпайды, бірақ мемлекеттік қызметке теңестірілген азаматтар ғой. Теңестірілген. Иә. Сондықтан да мына 538-ші қаулы бар. Мына балаларды кезекке қоюдың өзі бұл кісілер біліп отырған шығар. Енді балаларды кезекке қойса сол қаулыға сәйкес жаңағы орталыққа барып тіркелген шығарсыздар. Ол жерде бұл жеңілдіктер арнайы көрсетілмегенмен ескеріледі. Қандай жағдайда? Әлеуметтік жеңілдікке ие отбасылар бар. Көп балалы отбасы ретінде бұлар жеке енді бұл кісілердің жаңа өз басының қызметіне байланысты емес. Сондықтан көп балалы отбасылар қатарына жататындықтан жеңілдік бұл кісілерге бар. Енді бұл кісілер қазір Астанаға келдік деп отыр ғой, және 12 жыл, 2 жыл болған келгеніне. Әрине кештеу тіркелген біріншіден. Өйткені қазір ата-аналардың өздері біледі, туған күннен, туған сәттен бастап тіркеледі. Бұл жерде көп балалы ана ретінде, ата-ана ретінде бұл кісілердің жеңілдіктерін қолдануына болады бүгінгі күні. Бұл жөнінде енді Астана қаласының білім басқармасы айналысады. Мен Астана тұрғын болғандықтан арнайы келіп
Бұл қайда бару керек? Қазірдің өзінде шешіп алайық. Бұлар, бұлар біріншіден мұғалімдер, екіншіден көп балалы ата-аналар. Қай жерге барып, қай жерге тіркелу керек? Кімнен көмек сұрауы тиіс? Жаңа айтып өттіңіз өзіңіздің мәселеңізді, басқа қаладан көшіп келуіңізге байланысты. Әрине, кезегіңіз 15 мың. Ол келесі ауысыммен қойылмаған кезек деп болжауға болады. Бір жылдың шамасында қойған шығар сіз кезекке. Сол себепті қазір бізде жаңағы Бижан Құрманғалиевна айтып өтті ғой, көпбалалы отбасы ретінде қарастыруға болады сіздің мәселеңізді. Сол үшін сіз барлық құжаттарыңызды, балаларыңыздың туу туралы куәліктерін, жаңа көпбалалы отбасыңыз жеңілдігін растайтын құжатыңызды алып, біздің білім басқармасының жанынан құрылған жұмыс тобы бар. Міндетті түрде сол жұмыс тобына келуіңіз қажет. Ол жұмыс тобы ай сайын отырады. Әр сәрсенбіде сағат 10-нан кешкі 5-ке дейін 61-ші орта мектепте Қарталы көшесінде орналасқан. Сол жерге келіп құжаттарыңызды тіркеуіңіз керек. Тағы бір айта кететін жайт, әр жыл сайын бізде Астана қаласында жаңа жұмыс тобының қарастыруымен осындай отбасылардан келіп түскен өтініштер қарастырылады. Бұл кісілерге айтатын жайт, ол көшіп келген бетте кезекке тіркелгеннен соң құжат тапсырылған жағдайда ол осы күні мәселеңіз шешімін тауып қалған сәті болушы еді. Ал қазіргі жағдайда бізде Астана қаласы бойынша 538-ге жуық ата-ана көпбалалы отбасыдан өтініш келіп түсті. 2014 жылғы жағдай бойынша айтатын болсақ, оның 400-ге жуығы оң шешімін тауып осы жыл маусым айында балабақшаға орналастырылды балалар. Рахмет. Ақжарқын, сіз жұмысқа шығатын ойыңыз бар. Неге балаңызды сонда жеке меншік балабақшасына бермедіңіз? Оған дәл қазір бізде мүмкіндік болмай отыр. Жалғыз жолдасым жұмыс жасайды ғой. Жеке меншік балабақшалар қауымдастығының өкілі бар. Сізге сұрақ, осындай көп балалы отбасыларға жеке меншік балабақшаларда жеңілдіктер бар ма? Жеңілдіктер енді әрбір құрылтайшы өзі қарастырады. Бұл кісілер барған уақытында, сосын енді не мәселе бойынша айтсақ, несі көп деген, көп құжат керек деген себепке келсе, бұл жеке меншік балабақшалардың өздерінің жалға алу себебімен және де несие алып ашылған балабақшалар сөз сол себеппен төлем көлемі сондай болып тұр. Жеңілдіктер жоқ демек? Жеңілдіктер әрбір балабақшаның меңгерушісі өзі шешеді деңіз, иә? Иә. Ондайда келісім болу мүмкін, иә? Иә, жағдайды қарастырып сол себеппен өздері шешеді. Жалпы сіздің қауымдастықтың жұмысы қандай? Міндеті не? Жауапкершілік па? Әлде мүмкін осы бүкіл ашылып жатқан жекеменшік балабақшаларға міндеті қандай? Бүгінгі күнде жекеменшік балабақшалармен қарым-қатынас, жекеменшік балабақшалармен және мемлекеттік ұйымдармен қарым-қатынас. Сосын әрбір жекеменшік балабақшаларын өз қызықшылығын қарастыру. Сол себептен осы ұйым ашылған. Жалпы осындай жеке меншік балабақша ашам дейтіндерге қандай бір міндеттер бар ма? Қолатын талаптар бар ма? Әрине, сәйкес болу керек, біздің стандарт бойынша сәйкес болу керек. Және де педагогтар сол неге стандарт бойынша сәйкес болу керек. Осы көрермендер арасында бізде жеке меншік балабақшалардың меңгерушілері бар екен. Сіздерге сұрақ. Сәулет, Ғалия ханымдар, сіздерге сұрақ, осындай көп балалы ата-аналарға қандай да бір жеңілдіктер бар ма? Жалпы осы тақауда ғана бізге көп балалы екі жанұя келді. Бұл мемлекеттік тапсырыс бойынша жеке меншікті балабақшалар ғой. Бізде 3 жастан бастап ол әкімшіліктің шешімі бойынша әрбір балаға 23 мың төленеді. Оны біз не төмендет алмаймыз, не жоғарта алмаймыз. Сондықтан сол себептен егерде көп балалы жанұялардан 3 жасқа дейінгі, мысал біз 2 бала қабылдадық, көп балалы жанұядан 23 мың деп біз өзіміз ол кісілерді сон, менде әкімшіліктің шешімі бойынша осы баға төлем қойылған, сол төлеммен біз қабылдадық. Сондықтан мен ойлаймын, жеке меншікті балабақшалар мемлекеттік тапсырысы бар. Олар әр жанұяның жағдайына қарастырып, жаңағы өздері сондай бір шешімге келе алады жеке меншікті балабақшаларда. 23 мың ол ең жоғары төлем.
балабақшаға баланы орналастыру үшін оғанда кезекке тұру керек пе? Жеке меншіктіге ме? Yeah. Жеке меншікті балабақшаларда мемлекеттік тапсырысы бар. Ол жаңа айтып өтті, білім басқармасынан әрбір сәрсенбіде 61-ші мектепте орналасады. Жаңағы жұмыс тобы сол жерге барып, сіздер сол жерде жаңа баланың туу куәлігін апарасыздар, кезектеріңіздің номерін апарып, бала өздеріңіздің таңдауыңыз бойынша кез келген балабақшаға орын ала аласыздар. Екінші бөлмеміздегі қонағымызға көшейік. Мират Палуанов бүгінгі бағдарламаға жақсылап тұрып дайындалып келіпті. Өзінің қояр сұрақтары да бар бүгінгі сарапшыларға. Лаура ханым, сізге негізі мен сіздің жаңағы айтып жатқан неңізге мен қарсымын да. Сіз айтып жатсыз, жақында көшіп келдіңіз 2012 жылы. Ертірақ көшіп келгенде, может, ертірақ очередке тұрар ма едіңіз? Дұрыс па? Мысалы, қазір жастардың арасында мынандай мәселе қалыптасқан. Мысалы, менің өзімнің қасындағы достарымды алайын да, әйел екеуі былай келіседі. Так, январь, февраль, март айына туралап бала істейік дейді да. Неге? Январь, февраль, март айында туылған балдар ғана очередке ілінеді. Сол 3000-4000 ші болып та, очередке ілінеді. Сонда ар жағында июль, сентябрь, мысалы октябрь айында туылған балдар, ол не, бала емес па? Или бәріміз жабылып сол 3 айға бала туралаймыз ба? Жоқ, сіз өте дұрыс емес ой пікір айтып отырсыз көпшіліктің алдында. Менің ойым, менің түсінігім бойынша жаңағы кісілерге айтқаным, мен ертерек көшіп келсеңіз, ертерек тұрушы еді деген мақсатта айтқан жоқпын. Бұл кісілер көшіп келген бетте кезекке тіркелмеген, арадан бір жыл уақыт өткізіп алған. Өйткені Астана қаласы бойынша бір суткада 60 бала дүниеге келсе, 20 баланы қосыңыз. 100 бала миграциямен, 20 бала миграциямен көшіп келеді, сонда тіркеледі 100 бала бір суткада. Бұл кісілердің бір ай емес, бір күн емес, 10 күн емес, бір жыл уақыт өтіп алды. Сол себепті кеше ғана, может быть, осы 13 жылдың аяғында кезекке тіркелген шығар. Сол себепті ол кісінің кезегі 15 мың болып отыр. А жаңағы сіз айтып отырған январь-март айларында туу керек деген. Әрине, қазақ халқы көп балалы демографияның өсімі мәселесін қолдайды қашанда. Мен сізге тағы бір айта кететін мәселе, ол туылған бір бөлек, а кезекке тіркелген ол өте үлкен мәселе. Сіз январда туылады бала, но бірақ сіз кезекке 2 жылдан кейін январда тіркейсіз. Немесе 1 жылда міндет түрде мүмкін. Ол менің практикамда кездесіп жатқан мәселе. Мысалы, ата-аналар келеді, осылайының кезегіміз 15 мың, 16 мың, біз январда туылдық, неге біз бармаймыз? А сіздің кезегіңіз қашан тіркелді? Араға 1 жыл салып, немесе жарты жыл салып, немесе 2 жылдан кейін кезекке тіркеліп отыр. Бұл ата-ананың жауапкершілігінің жоқтығы. Баланың мысалы ең соңғы нәтижесін көргіңіз келеді балабақшаға баруға. Ал бала туылғаннан кейін қолыңызға құжат алғаннан кейін орталықтарға барып тіркеу, немесе үйде отырып интернет арқылы тіркеу басты сіздің міндетіңіз. Сіз туыла салып баланы балабақшаға бермейсіз. Міндетті түрде бала 2 жастан қабылданады Астана қаласы бойынша. Егер сіздің балаңыз 2 жасқа толғанда балабақшаға бара алмаса, июньда туылды немесе август айында, сіз міндетті түрде 3 жасқа келгенде балабақшаға ілігесіз. Немесе мемлекеттік балабақшаға оған кезегіңіз жетпесе, бағдарламалар бар. Балапан бағдарламасы бізде қарастырылған, 3 жастан бастап жаңа жекеменшік балабақшаға. Басқа да жолдары бар. Жарайды, мен өзімді алып кетейінші. Мен басқа адамдарға. Сіздің отбасыңыз бар ғой. Мен өзім отбасым бар. Бір қызым бар, Аллаға шүкір. Бір 2 жаста да. Мен январь, февраль, март, апрель 4-ші ай енді. 4-ші айда дүниеге келген. Енді 10-ші ай, 11-ші ай демей қояйыншы. 4-ші айда апрельдің айында дүниеге келген. Біз 5116-шы кезекте тұрмыз. Кезекке тіркелген күнімізді айттым. Кезекке тіркелген күнім апрельдің 11-іне дүниеге келді. Апрельдің 25-іне кезекке тұрдым. Мысалы да, уже арайда, арасында 15 ай күн ба, 10 ай күн разница да. Енді қараңыз, 5116-шы ма, 56-шы орында. Әлі қозғалған жоқ балам, қызым қазір. Балаңыз қай жыл болды? 2012 жылы 11 апрель күні. Мысалы да, 2-ге толып отыр да, уже әлі кезек қозғалған жоқ. Не үшін? Мен өзімнің қызым, мысалы, өзімнің басынан өткен. 2012 жылғы балалар жаңа жоғарыда айтып өттім. Бірінші рет 2 жастан қабылдадық. Астана қаласы бойынша 1333-ке жуық орын берілді кезекте тұрған азаматтарға. Ал әрине кезектің реттілігі өзінің өзгеруімен ол 15 август айында, яғни тамызда өзі автоматты түрде кезек жылжытылды. Сіз оны бақылап қарай аласыз, шығарып аласыз, алуыңызға да болады. Сіздің айтуыңызша 2 жылда сіздің кезегіңіз жылжыған жоқ.
мүлде. Мен жылжыған жоқ, 5100. Мен қазір де мысалы жылжымайды. Мен сізге тағы да назар аударуыңызды өтінемін. Бала Астана қаласында бала бақшаға туыла салып кезекке қойылған, мен 2 жасқа толғанда ғана балаға бақшаға барасыз. Әрине, сіздің қатарыңыздың барлығы үйде отырғандықтан, ешқандай бала бала бақшаға бармағандықтан ешқандай жылжыту жүргізілмейді. Қазіргі таңда да мысалы, айтып кетейін. Астана қаласының өзінде 79900 бала 2-ден асқан екен. Қазір бүгін садикке бару керек. Ал ол кісілерге не айтасыз? 79900 бұл Астана қаласы бойынша жалпы кезекте тұрған балалар саны. Оның ішінде 2-ге толған баланың саны 34000 бала. Бүгінгі таңда міне қазір 34000 балаға 300-ге жуық балабақша қажет. Оны біз де білеміз, оны үкімет те біледі, оны ел басшысы да біледі. Жоқ, дұрыс ғой, енді бәрі дұрыс. Сіз айтып отырсыз, бәріміз білеміз. Елбасымыз осы жақында жолдауын қабылдады. Сол себепті 2015-17 жылдар аралығында барлық әкімшіліктерге және жергілікті атқарушы міндет қызметкерлеріне барлығына нақты тапсырма берді. 17 жылға қосымша бөлінді, 20 миллиардқа жуық қаражат бөлінді. Осы балабақша мәселесін түбегейлі шешуде жолдарын қарастыруға осындай жоспарлануда ғой. Жоспарлануда, иә. Қазіргі кезде Астана қаласы бойынша осы нұрлы жол жолдауы бойынша айтатын болсақ, бізде 2015-17 жылдарға бағдарлама қабылданды. Ол 500 орындық 10 балабақша салыну көзделуде. Жаңағы 79000-ға қалай жетті? Мысалы, стихийно ғой енді, иә. Ол туылған бала кезекке қойылғасын, бірден баланы, кезекте тұрған баланың саны артады. Біз қазір соны бөліп отырмыз. 1 мен 3 жас аралығы, 3 жас пен 6 жас аралығы. Республика бойынша қазір 469000 бала кезекте тұр. Оның 278000-ы 1 мен 3 жас аралығы. Ал 187000-ы 3 жас пен 6 жас аралығы. Енді бір осы мәліметтерге сүйенсек, өткен жылы осы 3 пен 6 жас аралығындағы балалардың саны 275000 болды. Содан бүгінгі күнгі міне осы жылғы мәлімет бойынша, мысалы, бір жылдың ішінде 187000-ға түсті. Бұның өзі жаңағы салынып жатқан құрылыс есебінен, және бұрын жекешелендіруге өтіп кеткен объектілер бар, солардың қайтарылу есебінен. Сонымен бірге қазіргі біздің мына жекеменшік балабақшалар саны өте жылдам қарқынды дамуда. Бүгінгі күні міне 1500-ға жетіп қалды. Бұндай цифр бұл ешқашан Қазақстанда болмаған жекеменшік балабақшалардың. Онымен қоса тағы да шағын орталықтар бар. Ал шағын орталықтардың ашылуына қалай жағдай жасалды? Мына көп қабатты үйлердің бірінші, екінші қабаттарынан орын алуға мүмкіндік жасалды, рұқсат етілді. Бұрын ондай көп қабатты үйлерде де орын берілуге жаңағы рұқсат етілмейтін еді. Қазіргі жағдайда егер балалардың ойнайтын учаскесі ескерілген болса, өйткені қазіргі көп қабатты үйлер салған кезде бірден жоспарлап отыр өзінің сол микро аймақтағы өзінің балабақшасы, өзінің супермаркеті, тағы-тағы деген комплекс ретінде, кешенді түрде қарастырылған. Міне осындай біздің қазіргі экономикалық жағдайымызға байланысты әлеуметтік жағдайымыздың да көтеріліп өсіп жатқан, дамып жатқан міне осы жағынан байқалады. Елбасы айтып өткендей, 2015 жылдағы үкіметтің жалпы отырысында, алғашқы жалпы отырысында осы мәселе нақтырақ қаралатын болады. Енді сол отырысты күтеміз бәріміз. Мират, өзіңізге сұрақ. Жаныңыз ашып отыр бүкіл балаларға, көзіңіз жанып отыр. Сіз қандай үлес қосар едіңіз? Қандай ұсынысыңыз бар? Мен ұсынысым бар да. Мысалы, жаңа айтып отырмын ғой, тағы сол басындағы сұраққа келеміз. Январь-февраль, март айына деп ше. Сол жылда 12 айда 2-ге бөліп 6 айдан январь айына толған, мысалы июль айына дейін, да, мысалы июнь айына дейін бір очередь, шілде айына дейін, шілде айынан жылдың аяғына дейін тағы бір очередь. Солай істесеңіздер қалай болады? Ол мүмкін емес нәрсе. Да басынан мысалы 15 қашан 15000-ші орын қашан келеді? Ол келмей мүмкін емес қой. Ал если жылды 2-ге бөліп 6 айдан 2 очередь былай бастасаңыздар, онда мүмкін ол 15000 болған жоқ келу. Жоқ, қараңыз, енді бұл жерде жеке өз басыңа қатысты болғаннан кейін айтып отырсың. Жоқ, өз басым емес, мен бүкіл мынау Қазақстан халқының жастарына ұсынысым ғой. Жоқ, орында ұсынысым, орында. Бұл ұсыныстарды біз қабылдауға міндеттіміз және қарастыруға да міндеттіміз бұл жағын. Ата-ана ретінде өз еркің. Мүмкін тағы да біз ойластырамыз қандай жағынан. Өйткені оңтайлы жақтар, өйткені әрине оңтайлы жолдарымыз қарастырамыз. Қандай жағдайда біз қазір балабақшаның құрылысын бастап кеттік дейік, иә.
бәленбай құрысын салып тастадық дейміз. Оның екінші жағы бар, оның материалы жағдай бар. Және оның енді педагог қаумен қамтамасыз ету бар. Ал енді біздің педагогтарымыз қазір бүгінгі күні сол бәленбай балабақшаға барып жаппай кіріп жұмыс істеп кету дайын ба? Дайын емес. Ендеше ол педагог қауым бір күнде айналмайды ғой. Ол 4 жыл оқиды бакалавриат. Педагог жетіспеушілігі тағы бар дейміз. Ендеше сондай-сондай, ол мысалы жыл сайын 250-260 грант бөлінеді оларға. Сол 260 грант бөлінген сол мамандықты алған мамандардың сол 100% өз орнына отыра қалу тағы да ол бір 100%-ға шешім табады деп айта алмаймыз. Неге? Өйткені маман қолына өзінің куәлігін не болса дипломын алғаннан кейін ары қарай өзі шешеді, өзі біледі қанша жағдай жасалған күнде. Осы жақ тағы бар. Екінші, сондықтан бұл бір кешенді қарастырылатын мәселе. Рахмет, Бижан Құрманғалиқызы. Осы көрермендер арасындағы жаңаға айтып кеткен жекеменшік балабақшаларды меңгерушілеріне тағы бір сұрақ. Сіздерде істеп жүрген мамандардың біліктілігі қаншалықты жоғары? Егер де тәрбиеші болса, міндетті түрде оның педагогикалық білімі болу керек. Ал жаңа да айтып отыр ғой, Бижан Нұрғалиевна, жаңа егер де жаңа мектепке дейінгі оқу орнына барып білім алып шыққан мамандар балабақшаға бара ма, әлде бармай ма? Себебі олардың жалақылары 30-35-тен аспайды. 30-35 мыңнан аспайды. Сондықтан сіздің келіншегіңіз ондай жұмысқа бара ма, бармай ма, сізді уже ойланып қаласыз, иә? Вот сондықтан енді ол үлкен мәселе. Мәселені қалай шешіп жүрсіздер, келеміз сіздерге мамандар. Жас, сіз маманыңыз педагог. Пожалуйста, келіңіз балабақшаға. Бізге тәрбиешілер бәрі... Сізге жұмысқа орналасқаннан кейін баласын сізге... Егер де... Келіп орналастырса болады ғой. Келіп орналастыруға болады. Бізде біздің сотрудниктерді айтамыз. Сонда төлемейді ғой, әлде айлығын беріп тұрады ма сол? Мемлекеттік балабақшаларына егер жұмысқа орналасып жатса, мысалы, мына кісінің немесе сіздің әйеліңіз, балаңыз өзіңізбен бірге болады. Тегін деген оплата, питанияға, тамаққа төлейсіз міндетті түрде, ол тегін емес. Ал 100%-дық төлем жеңілдік, ол балаңызды өзіңізбен бірге алып барасыз, ол жаңағы коллективный договор дейді. Жұмдық шарт бойынша сіз өзіңіздің жұмыс істеу уақытыңызға балаңызды бірге жұмысқа барған уақыттан бастап балаңыз барады. Егер сіз жұмыстан шыққан кезде балаңызды өзіңізбен бірге алып кетесіз. Дұрыс айтады ол. Ол мемлекеттік балабақшада да солай, және жеке меншікті балабақшада да солай. Дұрыс, жеке меншік балабақша ашып жатсыздар да, сіздерге рахмет. Балаларға енді үлкен үлес қосып жатсыздар. Бірақ мен көзіммен көрген нәрсемді айтып берейін сіздерге. Мысалы, бір жеке балабақшаға бардым, жаңа айтып жатсыздар, 23 мың теңге. Біреуіне бардым, 20 мың теңге. Жеке. Екеуінің ас мәзірі екі түрлі беретін. Кашысы, высший сортпен бәрі жақсы. Ал ана 25 мыңдікі өте нашар. Негізі ас мәзірі деген нәрсе мемлекеттік стандартпен берілетін нәрсе емес па? Неге ол мәселені екіге бөліп тастадыңыздар? Сіздерге сұрақ. Сол жеке меншік балабақшаға ол стандарт. Астана қаласында бізде ас мәзірі ол екіге бөлінген жоқ. Екіге бөлінген, мен көзіммен көрдім. Білмеймін, мен сізге құжатты айтайын, көзіңізбен бір, бізде де ол қазір 2015 жылға дейін, егер сізге белгілі болса, бізде жекеменшік балабақшаларды тексеруге мораторий жарияланған. Сол себепті қазір бұл құзыреттіліктің барлығы білім ғылым және министрлігінің комитет сфере дошкольное образование деген бар. Сол комитетте бақылауда, жіті бақылауда ол кісілердің. Ал қазірде бізде Астана қаласы бойынша бекітілген жалпыға бірдей бекітілген ас мәзірі бар. Ол жаңағы тағамтану академиясымен бекітілген және білім... Енді ол жақынырада ғана қабылданды ғой, мен білсем. Жоқ, 2014 жылы. Сіз қашан көрдіңіз оны? Мен ас мәзірін осы алдымыздағы айда көрдім. Барғанда, мысалы, мынау барғас, қанша десем, 25 мың теңге. Жарнама ретінде жазып жүрген шығарсыз. Жарнама ретінде емес. Ас мәзірі екі түрлі. 50 мың тұратын жеке меншік балабақша мен 25 мың тұратын жеке меншік балабақшаның ас мәзірінде үлкен разница бар. Бағасында да айырмашылық бар ғой. Жоқ, енді мен қалай мен ас мәзірін көріп, мен қалай 25 мыңдық балабақшаға беремін? Енді бір танысым бар, баласынан сұрайды екен күніге. Таңғы асқа не ішіндер? Каша. Түскі асқа не ішіндер? Каша. Кешкі, иә? Шығар алдында не ішіндер? Каша. Үлкен каша береді екен. Сөйтіп баласын алып кетті сонда бір балабақшадан. Қалай ол ас мәзіріне қарап отырсың? Балапан бағдарламасымен жұмыс істейтін жекеменшік балабақшалардың барлығы жаңағы бекітілген біздің ас мәзірімен жұмыс істейді. Ал басқа да
тіркелмеген қазір жекеменшік балабақшаларды тіркеу механизмі қарастырылмаған ғой Астана қаласы бойынша. Сол себепті 50 000, 70 000, 100 000, 150 000 тұратын балабақшалар да бар. Иә, сондай балабақшалар бар. А олар біздің ас мәзірімізбен жұмыс істемейді әрине. Жеке жаңағы балабақшалар ашылып жатыр. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, жаңағы үлкен көп қабатты үйлерден ашылып жатыр деп отырсыз, иә? Көп қабатты үйлерден мен жақында бір балабақша көрдім да, 4-ші этаждан, 4-ші қабаттан. Балабақша деп прямо терезесіне әдемілеп жазып қойыпты. Менің бір дос баламның жаңағы сол жерге баласы бар еді, барады екен. Қауіпсіздік шаралары туралы айтпақсыз ғой. Қауіпсіздік шаралары қалай ол? Ол ертең өрт болмайды емес, болады тілсіз жау. Өрт болған жағдайда қандай ол не мәселелер қолданылады ол жерде? Ол жерде лифтке бүкіл бала сыймайды мысалы. Негізгі балабақша ашуда жаңағы жекеменшік жаңағы бизнесті қолдау деді ғой, жаңа елбасымыз айтып өткен мүмкіндік берді, иә, жаңағы жекеменшік балабақшаны ашу. Сол себепті бізде 2 жыл бұрын болған лицензиялау, яғни лицензия беру балабақшаға талап емес екен. Сол алынып тасталынды. Сол себепті қазір бізде мысалы балабақшаны ашуға ниет білдірген жекеменшік жаңа кәсіпкер болсын, басқа жаңағы жеке серіктестік болсын, олар барып жаңағы ЧС дейді ғой, жаңағы қауіпсіздік жағдайлар бойынша рұқсатнамасын алу керек міндетті түрде. Ол кісілер өздері береді заключениесін, қорытындысын. Сондай рұқсатнаманы алудың оңай алудың жолдары бар ғой негізі. Ол жағына мен былай кіріп айта алмаймын, себебі ол менің құзыреттілігіме кірмейтін сұрақ. Ол жеке өзі министрлік жаңағы балабақшаны бөліп құжаттамасын беріп отырады рұқсатын ашуға. Содан кейінгі екінші орган ол жаңағы біздің СЭС-ті, иә, санэпидстанция беретін рұқсаты, яғни ашуға балабақшаны. Екі құжаттың рұқсатымен. Мен түсінген бойынша 8-ші қабаттан мен қазір балабақша ашқым келсе мен аша беремін ба сонда? Рұқсат алып. Егер сізге рұқсат қана. Неге мен 4-ші қабаттан көрдім ғой? Қалай шығып отқан? Жоқ, талап бойынша. Әр жеке кәсіпкер өзі жауапкершілік алу керек. Өз мойнына алады сонда. Ол құжат дайындау керек. Ол баланың басқа затпен жұмыс істеп жатқан жоқ. Ол баланың өміріне, денсаулығына жауапкершілік болу керек. Сондықтан жеке кәсіпкер екенмін, мен балабақша ашуым керек екен деп аша салып, оны көрінген жерін ашып, қалай болса солай жұмыс істеуге болмайды. Сондықтан әр адамның өзінің ар ождарына байланысты деп ойлаймын. Қазір ар ожданға сенетін заман емес, негізі соны қадағалайтын заң болу керек. Осы тұста тағы да сұрағым бар. Осы жекеменшік балабақшалардың жауапкершілігін сіздердің қауымдастықтарыңыз қаншалықты өзіне қарай мойнына ала алады? Әйтпесе қадағалап отырады мысалы, білмеймін де. Әрбір кәсіпкер, жаңа айтып кетті ғой әріптестеріміз, әрбір кәсіпкер ол жауаптықты өздері өз мойнына алады. Сонда сіздер жауап бермейсіздер? Жоқ, біз жауап бермейміз. Себебі ол жеке бизнес, жеке балабақша, өзі жеке балабақша болғасын кәсіпкер әрбір, жаңа айтып кеттім ғой, ол стандартқа бойынша ауласы болу керек, 3-ші этаждан жоғары болмау керек деген, оның барлықтарға, иә, негізгі талаптарға сәйкес болу керек. Барлық жаңадан бизнес ашам деген кісілер, қазіргі кәсіпкерлер оны біледі. Қазір бізде бір үлкен жоба бар, зерттеу жүріп жатыр. Бұл баланы ерте жастан дамытудың жолдарын қарастыру. Соның тұжырымдамалық негіздері қазір анықталып жатыр. Ондағы мақсат осы ерте жастан дамытудың тұжырымдамалық негізін айқындап алсақ, тағы да бір келесі жаңа норматив пайда болайын деп тұр. Ол не деген сөз? Ол оның ішінде жас ата-ананы қолдау деген бар. Жас ата-ананың жаңағы баланы тәрбиелеудің жолдарын үйрету деген бар. Әдістемелік жолдарын қарастырылған. Және орталықтар ашылатын шығар. Жас ата-аналар мектебі деген бар бұл жерде. Және мына денсаулық саласы мен әлеуметтік жағынан жағдайлар тағы да қарастырылуда. Міне бұл өзі бір жаңағы сала аралық құжат болып шығуы мүмкін. Сол кезде біз мына 1-3 жастағы баланың да жағдайы жақсартып аламыз деген ойдамыз. Ендеше біз қазіргі айтып отырған проблема бұл бүгінгі күндік ғана, ертеңге қалады деп айта алмаймын. Біз қалай да бұл мәселені шешеміз. Елбасының былтырғы жолдауында да айтылып кетті ғой, 2020 жылға дейін 3-6 жас аралығындағы балаларды 100% бала бақшамен қамтуға тиіспіз. Дәйім солай болғай. 3-ші бөлмемізге көшейік. Айнұр ханым, сізде не мәселе? Мен енді өзім, мен 3 баланың ата анасымын.
Мен де осы Алматыдан көшіп келгенбіз. Қашан көшіп келдіңіз? Бір жылдан асты. Бір жыл болып қалды. Біз келген бетте, енді ол жақтағы мен бір жақтағы направление енді бірге-бірде келмейді ғой. Біз бір жаққа келесіп направление алып, жолдама алу үшін очередьке тұрдық. Тұрғанда, бірақ ол біз балаларым менікі төртте, үште, төртте. Одан үлкен, одан біреу, одан біреу кішкентай деген. Содан енді біз очередьге қойсақ, тағы да біз уақыт өткізіп алармыз. Содан мына балапан бағдарламасы шықты. Балапан бағдарламасы бойынша біз жолдама алдық. Мен қазір екі балам, үште және төрттегі балам жеке меншік балабақшаға барады. 23 мыңнан төлейміз. Иә, өте жақсы қамтылған. Көңіліңіз көңілім толып, сіз жаңа айтып отырсыз, ана бір баланы орналастыру қиын, неме сол жағын қарастыру керек. Енді бір бала өте көп дауласып жатырсыз, ас мәзірі туралы, балабақшаның жеке немелері туралы. Бәріне біз, бәрі ашық, айқын жазылып тұрады. Оқиымыз, барамыз, көреміз. Сену керек деп ойлаймын, ол біріншіде. Көңілі толып отыр, Айнұрдың сені отыр. Дегенмен де сұрақ сіздерге, министрліктердің өкілдеріне, жалпы осы кезек мәселесін қаншалықты оңтайландыруға болады, әлі де қарастыруға болатын шығар. Мүмкін ортақ бір база ашу керек шығар, резервке қою керек шығар. Енді бұл сұрақ бүгін ғана көтеріліп отырған жоқ. Рас, бұл Астана қаласына көшіп келіп едік, басқа қаладан сол жерде кезегімізді қоя қойсақ деген. Біріншіден әрине бұл онда жергілікті бұрыннан тұрған, кезекте тұрған ата-аналардың қиянат болады ғой енді бұл жерде. Егер бұлай бір жағына қарасаңыздар, бір жеңілдіктер болу керек шығар. Егер біз осы жағына көңіл аударып кететін болсақ, онда қазір ата-аналар баласын жетелейді де, қай жерде, қай қалада кезек азды, сол жаққа қарай көшеті болады. Сондайға да жеттік па? Олай болып. Бәріміз балабақша қай жерде кезек аз, соған барамыз. Қараңыз енді, бұл нәрсе стихийні өзі. Стихийін деп атқанымыз, және айт тулғаннан бастап кезекке тұрғаннан кейін, ол автомат қой енді. Автомат жылжи береді, жылжи береді, ол дегенде ешкім тоқта қуып жете алмайды бұны. Неге? Құдайға шүкір, бізде демографиялық жағдайымыздың бұл қазіргі оңалған шағы, оңалған кезеңі. Жас отбасылардың өздеріне жақсы жоспар құрып, өзінің мемлекеттің осы бүгінгі күнге жеткен жағдайында өздерінің балаларын көбейтіп, қатарын кеңейте жоспарлау бір жақсы жолға қойылған кезде, бұл кезек бола береді, жалғаса береді, көбейе береді. Бірақ бұл жан жақты қарастырылады қандай жағдайда? Біз кешенді түрде қарастыруымыз керек бұны. Кезек жағын ғана емес, енді ата-аналардың өзінің жағдайын, ата-аналардың өзінің балаларымен айналысу жағдайын. Жаңа мен ерте жастан дамыту жөніндегі мәселе көтеріліп отырғанын айттым ғой. Бұл жерде қалай? Жас ата-аналардың өзі өз баласын тәрбиелеуге де өзі әлі дайын емес. Ендеше, егер олар өздерінің баласын тәрбиелеуге жалпы білімі жетіп, білігі соған сәйкес келіп тұрса, онда ол ата-аналар онда тіпті жаңағы балабақшаларға талап қоя алады онда. Және тіпті сол балабақшаға апарғысы да келмей, белгілі басқа жолдармен де тәрбиелеу де мүмкін. Тіпті мысалы өзіміз білеміз, ата әжелерінің қолында тәрбиеленген балалар. Бала күтушіні жалдайды мысалы. Сондықтан бұл шешілмейтін емес, шешілетін мәселе. Педагог ата-ана өзі отыр, ана ие. Егер оның біздің бұл мектепке дейін білім беру жүйесінің жалақысы көтерілетін болса, әрине баласымен бірге өзде қызмет етуге даяр тұратын еді. Осы жекеменшік балабақшалардың қызметін кім бақылап отырады, кім қадағалап отырады? Құдай сақтасын, бір жағдай бола қалған күнде жауапкершілікті кім мойнына артады? Бұл жалпы жекеменшік қана емес, мектепке дейінгі білім беру жүйесіндегі мемлекеттік балабақшалар мен жекеменшік балабақшаларды бұл халыққа қызмет етіп отырғандықтан, яғни ата-ананың қызметін, ата-анаға қызмет етіп отырғандықтан, бұл жерде қауіпсіздік деген жағы өте жауапты мәселе. Бұнымен арнайы бақылау комитеті бар. Ал енді білім министрлігінің құрамында. Бұл бақылау комитетінің аймақтық облыстық білім басқармаларында арнайы басқармалар бар.
бөлім деп айтуға болады қазір. Бақылау комитетінің құзырына кіретін аймақтық шараларды солар жүзеге асырады. Сонда аймақтағы мектепке дейінгі білім беру ұйымдарын оның жұмысын тікелей қадағалайтын осы орган деп айтуға. Тіркелген балабақшаларға қатысты айтып тұрсыз ғой. Ал енді тіркелмеген жөнді айтайын деп тұрғаным. Биыл білім беру заңына өзгеріс кіріп отыр. Жаңа айтылды, мынау лицензиясы алынған деп, иә. Бірақ қазір бәрібір олардың лицензиясы алынған күнде де олардың қызметі арнайы бақылауда тұру керек. Сондықтан ол білім беру заңына қазір өзгеріс енгізілді. Бұл жаңа жекеменшік балабақшалар ашылған сәттен бастап өзінің жұмысын, қызметін басталу жөнінде хабардар етеді. Яғни тіркеледі арнай. Егер ол тіркелмесе, онда оның қызметі бар деп айтуға болмайды. Заңсыз. Заңсыз деп айтуға болады. Міне, осы жағынан арнай бақылауда. Рахмет. Мират, мен білсем, сіздің айтуыңызша, мысалы, 6000-ші болып отырған бала, иә? Кезектен тыс балабақшаға орналасып кетті деген жағдай бар дедіңіз. Өз көзіңізбен көрдіңіз ба сол баланың балабақшаға барып жүргенін? Мен өз көзіммен өтірік айтпай-ақ қояйын, көрген жоқпын. Бірақ маған жаңағы дос баланың келіншегін айтқан сөзі да бұл. Мен дейді, көршім 6000-ші тұр дейді. Ол мысал айтайын, бірақ точно білмеймін. Мысал, март айында туылған дейді. Ал бұлыңқы февраль айында, енді 1-2 ай бұрын туылған. Бірге тұрғанымыз туылған кезде күніге араласамыз дейді. Ал садикке барса, баласы менің баламнан бұрын жүр дейді. Оны қалай түсінуге болады? Осы жер сатылады деп ойламайсыздар ма осы? Қалай олай айтуға ешқандай негіз жоқ, себебі сіз айтып отырған дәлелдемеңіздің өзі ешқандай дәлелсіз, иә, өзіңіз. Дәлелсіз. Иә. Біріншіден, сыбыс, иә, сыбыс. Сыбыс емес, бұл жерде сыбыс емес, бұл жерде көзімен көріп отыр ғой. Көзімен көріп отыр. Мысалы, сізге айтайын, сол жаңағы әйелі көріп отыр. Анық қанығына жету үшін екі баланың данныйын алып келіп, тіркеу нөмірін көру керек. Ол мартта туылған бала қашан кезекке тұрды? Февральда туылған бала қашан кезекке қойды? Бұл сұрақты мен жауабын алып сізге, Лаура ханым, өзіңіздің кабинетіңізге, лично кабинетіңізге алып барып берем. Бірақ мен ол жерде енді біреудің баласын біреу сатып жіберген сияқты болып қаламын да, бірақ жарайды. Екінші мәселе. Мемлекеттік балабақшаның ремонт дейді ғой. Кім жасайды? Мемлекет жасай ма, әлде ата-ана жасай ма? Мемлекет жасайды, олдан арнайы қаражат бөлінеді, қаржы бөлінеді. Иә, қаражатқа ол план жасалды. Әр баладан 5000 теңгеден жинайды. Бұл әдеттен қалмайтын шығармыз. Неге ол 5000 теңгеден жинайды? Мектепте де сол жағдай, балабақшада да сол жағдай. Абой жыртылып қалды деп айтады дейді. Неге ол абойды мемлекет істеу керек, ол неге бала істеу керек? Мүмкін емес па? Евразияның қасында 8-ші номерлі Думан деген садик бар. Вот сізге доказательство. 8-ші номерлі Думан деген садик бар ма, Лаура ханым? Ол сол жерде абой жыртылып қалды, 5000 теңгеден жинаңдар деп айтады. Кім ол сізден сұрап тұрған? Мен сізге кім ол деп, мен сізге садик номерін айтып тұрмын. Жоқ, сіз айтып тұрсыз. Ол жоқ, сіз егер сіз бізге осы мәселе бойынша өтініш жазсаңыз, біз мысалы көтереміз. Бізде білім басқармасынан түсірілген арнайы бұйрық бар, что ешқандай жағдайда да мысалы жаңағы сыйлық болсын, басқа нәрсе болсын, ата-анадан де алуға қорқатын болдым ғой. Ата-анадан ешқандай ақша жиналмасын деген. Ол кісілер барлығы қол қойып, міндетті түрде жаңағы меңгеруші де, басқа қызметкерлер де ол бұйрықпен таныстырылған. Негізі біздің қазақ халқы жалпы момын халық қой. Жарайды, қойшы, жарайды дей береді. Негізі сол жарайдың асты өте үлкен күрделі проблема айналып кетеді. Жаңағы айтып отырмын ғой, 5000 теңгеден сыйлыққа, жаңа жылға и абой жыртылды деп айтады. Ол мысалы ремонтты мемлекет көтеру керек, ол сіздер арнайы сондай нелер тексерулеріңіз бар ма? Тек қана ата-аналардың шағымымен ғана. Жоқ, сіз бұл мәселені мысалы көтеріп теледидарда айтып отырсыз. Бұл мәселені сіз соншалықты терең зерттеп бақылаған болсаңыз, сіз осы мәселені білім басқармасына келіп те көтере аласыз. Білім басқармасы не үшін бару керек? Білім басқармасы өз келу керек сол садикке. Сіз көтеріп отырсыз сол мәселені. Ал ол кісілер бәрі арнайы бұйрықпен таныстырылған. Не себепті ондай неге кемшілікке барып отыр мысалы? Егер сіздің тарапыңыздан сондай өтініш келіп түспесе, біз не себепті ол кісіге барып айтуымыз керек? Сіз осындай жасап жатырсыз. Жоқ, сіздер енді ата-ана мысалы бір ата-ана болады, барып білім басқармасына барып өтініш тастайды да, бір ата-ана болады, ондай қолы тимейді. Мынадай 4 баланың анасы қалай үйден шығып барады? Немесе қойшы дей салады ғой, Мұрат. Қойшы, жоқ, қойшыдан бұрын 4 баланың анасы балама жөнді қарамай қояды деп қорқады.
Звандауға, ол звандауға мүмкін емес нәрсе ол звандау. Мына төрт баланың анасы отыр да, барып, ой, жүргенше 5 мың теңге жарайды бере салшы деп. Олай емес, қазір ата-ананың өзінің қолында барлық мәселе. Баласын әкелеме, әкелгісі келмейме. Ұната ма ол бала бақшаны, ұнатпай ма, бұл жағы ол ата-ананың құзырында қазір. Ендеше педагог қазір ата-анаға қызмет етуде, ата-ана қалай дейді солай болады. Ұнатпайтын жағдай емес, әзер қол жеткізенде жоқтырады ол бала бақшаны. Мен ана бала бақшаны, ұнамайды маған, мен ана бала бақшаға ұнайды деп беретін ол қандай уақыт емес қой. Мен етек 5 мың әлі мен ол жетімен жете алмай отырып таңдамақ түгілі. Жақсы, енді қараңыз, жаңа айтып отырған әңгімеңіз бойынша жаңа ақша алады деген мәселені. Енді дәлелсіз, иә, қолмен берген адам жоқ. Бәлен айтып кеткен деп. Жақсы. Мүмкін болған шығар. Дәлелсіз деп айтасыздар. Дұрыс, конечно, дәлелсіз. Ол сіздерге. Ол просто мен бұл жерге қойып отқан сұрағым, сіздер тек қана ата-ананың шағымен ғана тексересіздер ма? Или жиі-жиі өздеріңіздің мынандай кестелеріңіз бар ма? Ай сайын кварталына или бір рет, или екі кварталда бір рет деген секілді. Айтшы, сіздерде білім басқармасында бізде сенім телефондары бар. Міндетті түрде үйде болсын, қайда болсын, қай жағдайда болсын, ата-ана сенім телефонына хабарласады. Сенім телефонын қазір айтып өтейік. Экранға айтып өтейікші. Иә, экранға айтып өтейік. Айтыңыздаршы сенім телефонын экранға. 55-56-55. 55-56-55. Бұл мектепке дейінгі білім беру мекемелерге қатысты ма, әлде мектепке дейінгі де, мектепке де байланысты ма? Барлық мәселе бойынша. Қайталап өтейік, 55. 56-55. 56-55. Жарайды, әңгімені айта берсек, жалғаса береді, жалғаса береді. Бұл мәселе енді ауқымды. Дегенмен де жолдауда айтылған барлық мақсаттар, көздерген мақсаттар оңынан шешілсін, жүзеге ассын. Қолдан келгенше енді бүкіл азаматтар үлесін қосуы тиіс әрине, өйткені балалар біздің балалар, біздің ертеңгі болашағымыз. Рахмет баршаңызға. Сөздің орайы келгенде айта кетейік, қазір елімізде 3 пен 6 жас аралығындағы 200 мыңға жуық бүлдіршін бала бақша кезегінде тұрған көрінеді. Ал баланың бақшаға бара алмауы біріншіден ата-ананың екі жақтап отбасының әлеуметтік ахуалын жақсартуына қол байлау. Екіншіден баланың уақытылы бала бақшаға бара алмауы оның мектептегі алғашқы үлгеріміне де зиян. Бала бақшадан орын алу әр отбасының кезек күттірмес түйткілді мәселесі. Сол шешімін тездетіп тапса екен деген үміттеміз. Біздің үйге келіп тұрыңыздар. Отырып, баласын асырап, жетілдіріп, күні бойы қарап, тамағын беріп отырса болды деп ойлайды. Сауабымыздан келе жатқан дәстүрді қиратқың келіп отыр ма? Магистратурада оқып жүрген қызды алып қашып үйде отырасың дегеннің өзі обал емес пе? Қазір өмірде мысалы оқыған сондай адам ғана өмірді жеңіп шыға алады деп ойлаймын. Өзің магистратурада оқисың, қашып алып қашып қырқынан жүгіріп кетсе алады. Қазір ондай заман емес. Сонда ажырасып тыну керек пе? Бала өскеннен кейін әйел адам не істейді? Соған жауап беріңіздерші. Ойбай, оқуыңды қоя сал, дипломыңды қайтесің, қабырғаға іліп қоясың ба деген бір әңгімелер болды. Екі жыл ол ата-анасын көрген жоқ. Мен себебі оның ата-анасының тәрбиесінде кемшіліктерін көрдім ол кісінің.